оңтүстік Қазақстан облыстық ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы Шымкент қалалық ішкі істер басқармасына қарасты ауданаралық есірткі бизнесімен күрес бөлімінің қызметкерлері және Абай ауданының шұғыл қызметкерлері бірлесе отырып аса ірі көлемдегі есірткі затын тәркілеп алды. Это в этом пакете? Да. Ух ты! Так. Понятый, наблюдаем. Обратите внимание. Полиэтиленовый сверток. Опа. Снаружи обмотаны скотчем. Так, мы видим. Вот. Вещество. Так. Серого цвета. Гранулированное. Внешне похоже, ух, на наркотическое средство. Оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы және Шымкент қалалық ішкі істер басқармасына қарасты есірткі бизнесіне қарсы күрес бөлімінің қызметкерлерімен жедел атқару іс-шараның барысында Шымкент қаласының тұрғыны 1965 жылғы азамат үйінде есірткі сақтайды деген күдікпен үйін қарау барысында есірткіге ұқсас порошок тәрізді заттар тәркіленді. Осы тәркіленген зат сот сараптамалық экспертизасы нәтижесінде 1 килограмнан астам героин есірткі екені анықталды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде, жоғарыда айтылған азамат қамауда. Бұрын-соңды есірткі затын қолданып отырған өзі. Арнайы түскен жедел хабарламаны тексеру барысында тәртіп сақшыларына есшіл иті бар кинолог та көмектескен. Қазір таңда күдікті азамат қамауда жатыр. Айта кету керек, бір келіден астам героин 2015 жылдың басынан бастап тек оңтүстік Қазақстан ғана емес, Қазақстан Республикасы бойынша алғаш рет анықталып отырған ірі көлемдегі есірткі заты болып табылады. Өрт сөндірушілер суға кеткен ер адамды құтқарды. 2015 жылдың 29 қаңтарында түнгі сағат 1-ден асқанда Түлкібас ауданы ішкі істер басқармасының кезекшісінен өрт сөндіру байланыс бөліміне Тұрар Рысқұлов ауылындағы Арыс өзеніне белгісіз адам суға құлап кеткен жайлы суыт хабар келіп түседі. Оқиға орнына жедел түрде Түлкібас ауданының өрт сөндіру бөлімшесі мамандары келіп жетті. Олар уақыт жоғалтпастан зардап шегушіні құтқара бастайды. Санаулы минуттардан кейін зардап шегуші судан шығарылып жедел жәрдем қызметкерлеріне тапсырылды. Өрт сөндірушілердің жедел әрекеттерінің көмегімен ер адамның өмірі аман қалды. Шымкент қаласында кезекті өрт оқиғасы орын алды. Келеңсіз жағдай Адырбеев көшесіндегі жекеменшік мекемелердің біріне қарасты дүкенде орын алған. Көлемі 20 шаршы метр болатын металл пластикалық сауда дүңгіршегінің ішкі төбесінің қаптамасы және терезелері өртенді. Оқиға орнына 10 өрт техникасы, 42 жеке құрам қызметкерлері жұмылдырылды. Таң сағат 8:30 өрттің беті қайтарылып, 9-дан асқанда толық сөндірілді. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ.